Алматыда комсомолдардың тойы дүркіреп өтті. Тасмағанбетов бастаған саясаткерлер мен депутаттарға дейін қатысты бұл тойға. Оппозицияның серкелері де жүр. Ал Қазақстан билігінің үш тармағының бірі парламентте Владимир Башко әріптестерін ресми түрде құттықтады. Осы және бүгінгі қоғамдағы өзге де мәселелер туралы ойын білу үшін студиямызға ақын қоғам қайраткері Мұхтар Шахановты шақырып отырмыз. Мұхтар аға, қош келдіңіз. Комсомолдың тойын оқушыларға дейін галстук таққызып, мектептерге дейін тойлайды. Біз енді осы тойдың барлығын қалыпты жағдай деп қабылдауымыз керек пе? Комсомолдың екі сыйлығының лауреатымын. Қазақстан Ленин комсомол сыйлығының және бүкілодақтық Ленин комсомол сыйлығының лауреатымын. Ал бұл тойға мені де шақырған екен, бірақ мен барған жоқпын. Менің ұстанымым басқа. Мен өзім түбегейлі болған қарсымын. Және қатысқан адамдардың да мен өзі бір түрлі басқа қырынан көрдім. Кейбіреулерін айтсе, мына ортадағы қыз кім? Бірғаным Айтымова кезінде мынау республика алаңына шыққан жастардың барлығын маскүнемдер, нашақорлар, бұзақылар, олардың сөзін тыңдамыңдар деп оларға жала жапқан сондай қыздың біреуі және бірегейі сол кезеңдегі. Сондықтан мен өз басым мұндай жиынның өтуіне өте қапа болды. Сіз екі қоғамда көрдіңіз ғой. Кеңестік кезеңде, қазіргі тәуелсіздігімізде. Қалай ойлайсыз, осы бұрынғы шенеуніктер мен бүгінгі шенеуніктердің мінездерінде айырмашылық бар ма? Бұрын дегенменен сәл пәл тазалық, әділдік болатын. Ал қазір жұрттың үлкен бөлігі тыжырлыққа, түбіл жалаға көшіп кетті. Биліктегі башылардың төбелеуін жалайды, оның кейін қызмет істейтін, байлардың төбелеуін жалайды. Осылай өте бір ыңғайсыз жағдайға келдік. Тіптен кемпір шалдарға дейін жаңағы барлығы билеп осындай ыңғайсыз мінез көрсетеді. Кезінде Гитлерден сұраған, мына шығыстағы жаулап алған елдерге қандай саясат қолданамыз деп. Сонда Гитлер айтқан, оларға ертеден кешке дейін музыка бере көріп, ойлануға, кітап оқуға мүмкіндік бермеу көріп. Өйткені адам не құрлым рухани жағынан саяз болса, сол құрлым өзін бақытты санайды деген. Қазір бүкіл әлемде Гитлердің идеясы алға шықты, өкінішке қарай. Қанша жылдан бері ұлтсыздықпен күресіп келе жатсыз ғой. Осыңыздан бір қандай да нәтиже бар деп ойлайсыз ба? Енді менің мынандай бір өлеңім бар. Шындық кейде қалың арпа ішіндегі бір бидай. Неге әділдік күресінде жұрттың көбі тымпиыбай? Рухсыздыққа, ұлтсыздыққа кім батылдық көрсетпесе қырғидай, ондайлардың бүгінгі аты ырбикүл мен жырбибай. Қазіргі өкінішке қарай қоғамда ырбикүлдер мен жырбибайлар қатып кетті. Сондықтан бәрібір бірақ шындық алға шығады. Біздің жастарымыздың көбісі қазір шетелге кетіп жатыр. АқШ, Ресей, оңтүстік Корея деген елге барып жұмыс істеп жүр. Гастарбайтер болып жатыр. Олар болашақта елге оралуы мүмкін бе? Жалпы олардың болашағын қалай елестетесіз? Сол шетелге кетуінің өзінде үлкен пендешілік жатыр. Маған кезінде біреулер айтты, сіз осы шетелге кетпесеңіз. Мәселен, менің шетелде абыройым жоғары. Мәселен, мен 120 мемлекеттің сыйлығын алған екен. Маған шетелге барыңыз деді, шетелге барлық жағдай жасаймыз деді кейбір елдерді, мәселен. А мен жоқ, мен қандай жағдай болсын, мен кетпеймін деді. Ал енді қазір шетелге өзінің қараған басын ойлап шетелге кетіп жатқан адамдар, шетелге барған ол сол елдің баласы болады. Жаңағы балаңыз егер орыс тілінде тәрбиеленді ме, ағылшын тілінде тәрбиеленді ме, басты қатырудың керегі жоқ, ол сол тілдің баласы. Орысша оқыса, орысша ойлайды, орысша қуанады, орысша жылайды, орысша түс көреді. Бүкіл санасы орысша. Ағылшынша болса, бүкіл санасы ағылшынша болады. Сондықтан олар біздің ұлтымыздың перзенті бола алмайды. Рахмет. Студиямызда қонақта болған ақын, қоғам қайраткері Мұхтар Шаханов. Мұхтар аға, сау болыңыз.